Шымкентте дүниежүзілік сенбілік күні қарсаңында «Жасыл ел» жасақтары маусымдық жобасының жабылу салтанаты өтті. Шараға келген қала әкімінің бірінші орынбасары жобада белсенділік танытқан жастарды арнайы марапаттады. Айта кетейік, «Жасыл ел» жасақтарының маусымдық жобасы студенттер мен жұмыссыз жастардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында небәрі 2 айдың ішінде 1200 жасты қамтыған. Солардың бірі «Жақсылық Ембай». Табиғатты қорғау, аялау әр адамның парызы деп таныған ол Шымкент қаласының белсенді еріктісі. 16-29 жас аралығындағы жастарды қамтитын бұл жоба осы уақытқа дейін 16 жобаны қолға алып, сәтті аяқтаған. Осы «Жасыл ел» жасақтары жобасы бойынша шілде маусым айларында біз 2 айлық жоба бұл. 2 ай біз осы «Жасыл ел» жасақтары бойынша жұмыс жасадық. Яғни 2 айдың ішінде біз 1200 жасты қамтып, 16 ауыл аймақты қамтыдық аудандардың ішіндегі. Әр аудандардан өзінің алғыс хаттарымен марапаттады. Жалпы біздің осы «Жасыл ел» жасақтарындағы мақсатымыз 16 жас пен 29 жас аралығындағы студент жастардың немесе жұмыссыз жастарды қамтып, осы жұмысқа тарту. Қаланың тазалығы біз үшін маңызды. Сол үшін барлығымыз қаланы таза ұстасақ, алдағы уақытта жасыл экономика, жасыл ел боламыз деген ойдамыз.